Құрметті көрермен, жұптар сайысының бүгін екінші кезеңі шынымды айтсам қиындыққа соққан секілді. Азаны мен ұрыс, қырылыс, барлықтарыңыз, білмеймін, жұптардан бөлек сіздер де араласып кетіпсіздер. Нәтижесін бірге тамашалауға дайынбыз ба? Сіздер дайын болсаңыздар, құрметті көрермен, алғашқы жұбымызды қарсалақ, Айбек пен Ділбар. Бұл бұр дефиле емес, жай ғана нанға барып келгенде болды ғой. Ұрысып қалдыңыздар ма, не болды? Өтініш, жайықпа Манаржан микрофон бересіздер ме? Неге Манаржан деп айтып отыр, Манаржан жасы кіші, я қазір жайық апарып берсе, ыңғайсыз жағдайға қалмас үшін. Ал не болды, көңіл күй қайда? Көңіл күй жоқ. Не үшін? Неге байланысты? Құртылды бәрі еткен жанағына. Сіздерді қырылысып, төбелесіп қалды дейді ғой, не болды? Аше ойдағыдай оған жоқ іштеңе. Айтып берсеңіздер. Енді түсінем, образ үшін көзілдір киіп алыпсыз, Айбек мырза, қазір шешсеңіз болады. Сіз басынаңызшы, сіз өкперенішіңізді айтыңызшы, Айбек. Іштеңе айтпаймын. Не болды? Айтшы, Айбек, өтініш айта қойыңызшы. Келеке ғып етіп мазақ қылдың қажет жоқ. Онда нормально саған жүргізуші саған сұрақ қойдың ба, жауап бер, түсіндің ба? Рахмет, бұндай конкурсына да бұндай нәрсеңе де түсініп. Кәдімгіде ұрыс қапсыздар ғой? Жоқ, Венера хан мен... Ше, мен кесем. Не болды? Тұрсен мен тұр. Іш кейім мен. Іш кейім жоқ, енді ішінде, салафан ішінде іш кейім. Мен айтын, яп, капрон жібермегенсін. Алдын бәрі ашық. Тура кеше біз ойдағыдай түнде жасадық. Кәдімгі жүрген кезде лав сторин коллектор болды. Арт озон, бит салбырап, жерлерді бәрін сыпырып өтетін. Сондай оған, и қарасаң, вообще ондай емес. Анау, бір-бірмен шатасып кеткен, вообще. Енді оған мен кінәлімін, не? Кеше вакуратия әдемі салып бергем. Үй жағына дейін алып кеп, әдемі түсірдік, үйге алып кеткесін. Мен қазір мен келдім, вообще мен ойындағы да емес. Жоқ, Венера ханым, мен киініп жатырым ғой, енді пакеттерін мен де көріп тұрмын, шатасып қалған, маған келіп мен жұлқитты, кәдімгідей күшпен прям жұлқит, пакеттің жартысы қайда бұнда емес еді ғой деп. Мен не деймін енді? Потому что мен саған нормально түсіндірген кезде, сен нормально түсініп тұрған жоқ. Жоқ. Сол конкурс үшін кеше түнгі сағат 3-4-кен ұйықтамады. Үшін мен ұру керек пі, жұлқу керек пі? Ешкім сен ұрған жоқ, сенің көкпеттен үшін мен сен қолынан ұстадым, мен сенің ұштып, есіңді жей, көкпеттен жинап қойып жүргенің еді. Қалай жұлқыды? Не болды? Ұрған жоқ, ешкім қолынан қыстым бетіп, есіңді жей, немей көпшіліктің көйінше көкпеттен көрсетіп, бетіңе сідігін шығып тұр дедім, болды ма? Айбек. Жоқ, шыдамында шегі бар, болды. Не болды? Болашақ жарым ғой, осындай сайыстың өмірде түр-түрі болады ғой. Талай сынақтар болады ғой алдағы уақытта. Не болып қалды сіздерге? Жайық риза болып күтіп отыр ғой, қашан тоқтайды екен деп. Жайық көңіл күйің ерекше жақсы ғой. Не болды? Айбек, ашуыңды бас. Ділбар, сенде қатты ашуланба. Екеуіңіз жұбы емес сіздер мейленен деп жатқан. Селен андай нәрседе қой дегенде қоймаған, қой дегенге зар болады. Мен просто жай еттім, тынамады, бейт түсіндірдім. Негіз қақты анамнан. Мен сабырмен бастаған, бірақ сабырмен асып қайтарған жоқ, истерикасын көрсетті. Одан кейін мен істеймін, ашуланбайым. Деп подкабыл көп тұрайын ба? Айбек қап, сенің сондағы наразылығың кеше түнгі 3-ке дейін біз саған ерекше киім үлгісін дайындаған едік. Мен соны пакетке салып, әдемілеп, үйіңе дейін шығарып салдым. Енді бүгін сол киім үлгісі неге жоқ деп отырсың ба? Дұрыс түсіндік ба? Сол киім үлгісі неге сол кешегідей емес, неге аяғы шатасып кеткен, неге ішінен нормально андай жабық. Венера ханым, кешіріңіз айта кетейінші. Қазір енді сол сұрақты Ділбарға қояқшы. Ділбар, кешегі әдемі костюм қайда? Неге? Сол костюм ғой, бірақ сол костюмның кейбір бөлшектері жоқ. Қайда кетті Ділбар? Жеп қойдың ба, не істеді Ділбар? Кешетінде Айбек Нарымбек деген дизайнер мұрза маған жасап берген болады. Пакеттерден көлек. Айтып алайын да енді. Айбек микрофонға сөйлікші, не болса да. Сосын Венера ханым, енді пакеттер кеше... Ділбар сонымен қайда кетті? Кеше жабысқан болатын түнде, енді таңертеңгеден бір неде бүктеліп тұрғаннан кейін мен білмедім бұлай ажырап кеткен бір-бірінен. Енді мен оны киіп жатсам, Айбек келеді, сразу маған пакеттің жартысы қайда дейді. Мен түсіндіріп айтып жатырмын, Айбек бұл бір-біріне жапсып қалған, жарты түсіп қалған, мусорға кететін пакет шықпаған әңгіме айтпа. Стилист ханымда тұр, мыңғырық адам тұр, ондай әңгіме болған жоқ. Истерикамен, көкпеттікпен басталып кетті. Енді өзің айтып отырған пакеттің жартысы қайда? Айбек, қалай болды? Өзің жартысы қайда? Неге мына жер мынандай, неге ішінен кимеген деп сабырмен, спокойно айттым. Ал ішіне не кию керек еді? Ішіне хотя бы капрон кию керек еді. Мына көйлекті біз қазір спонтанно аяқ асты кие салдық. Негізі ішінде бұл жерде көйлек болмау керек еді. Сен как будто осы жерге жағы сен қатысатын немене ашуланып отырсың. Сен қыздың просто позициясын. Да, дей бермеш, қызық емес маған. Қойшы, да, жаппай мал. Сен аузыңды жаппай қойшы. Сен аузыңды жапсаң бір жерге ашылады. Сен кімсің ділбарға ей ешак деп боқтайтын? Сен кімсің айналайын? Мен оның болашақ байымын, түсіндің ба? Сен байы болсаң, сен ей ешак деп боқтайтын ба? Ей, дебил, тыңда мені. Айбек, сен өзің таңдап келдің ғой, осы уақытқа дейін Дилбар саған не көрсетпеді? Мен осы жерде отырған осы қыздың болашақ жұптарымызды енді сайысқа қатыстырамыз деп енді екіге бөліп жібереміз енді сабырға келейікші ақ кенже. Достар, ораза айында кішкене ашуды басып, оразаны тек қана тамақтан тыйылу ғана емес, сонымен қатар ұрсудан да, ашауланудан да, ғайбаттаудан да алшақтау болайықшы өтініш. Венера ханым, намазда отырған аузы берік адам отыр ғой, ешақ бер қара деп. Бір-бірімізге күна жинамай ашуларында бір-бірлеріне келтіре беріңдер, бірақ та ботаның тарапында өйтіп қатты сөйлемеуіңді сұраймын сенші. Өзің әйелің ғой, өзің әйелің жөнде ал, бірақ ботаның тарапында өйтіп қатты агрессия білдірмей қой, кішкене эфир мәдениетін сақтасаң. Иә, жайық қой, молодец. Провокация шақырмасын да. Қара, насыраққа мен қалай жауап беріп, сен кімсің маған деп сөйлейтін деді. А ол кім маған деп сөйлейтін? Мен саған айтқан жоқ, сен кімсің маған деген жоқ. Встречный вопрос екеуіңе, ол кім маған деп сөйлейтін? Жоқ, қара. Ол кім менің аузымды қақпа қоятын, менің анам ба, или менің қарындасым ба, даш қарындасым ба сөйлейтін? Қыздар, ашуланып жатсыздар, Айбек. Қарашы, онда көріп сабырмен сөйлейік. Мен оның болашақ жарымын. Конкурсқа өтініш кешірім сұраймын. Айбек, ол маңызды емес, тұра тұрыңыздаршы, микрофон түсірекші, ашуланбаңыздаршы. Бір конкурсқа бола соншама ауыр сөздерді айтпайтын шығарсыздар бір-біріңізге. Сабырға келекші, өтініш, тынышталайық. Барынша әңгімені әзілге айналдыруға тырысып жатырмын. Сіздер көмектесіңіздерші маған өтініш. Мына жақта негізі шынымен. Бір нәрсе сұрай салайыншы, Жандәулет, конкурстан кейін маған пакет шешуге болады ғой, рұқсат па пакет шешсем? Сонымен осы үйлені тойға дейін сонымен де шайналайын. Қарашы, соны сұрайын деймін. Тағы да бір ұрыс шықпай ма? Сен какой-то пакет үшін маған әңгіме айтып отырсың. Какой-то пакет үшін емес, осы конкурстың миды кім жеді? Мұжық жігітсің ғой. Менің ойымша Венера ханым отырған мәнісі жоқ болды. Көрсететін нәрсені көрсеттік. Күшті, керемет подиум қойылды. Молодец. Сен кімсің? Айбек сол кезде таныстықта болмайды. Осы сайыс үшін, осы пакет үшін таныстық тоқтай, тойда болмайды, мен кеттім деп айтқын келіп тұр ма, Айбек? Мен просто бұлай отырын келіп тұрмын жоқ, нандай аурада, нандай эмоцияда ше. Жоқ, эмоцияны ауыстырайық енді, аураны ауыстырайық, барлығы сендердің қолдарыңда ғой. Біз жақсы көңілгенмен отырғай, қатысушылар. Бетекші, бір-бірімізді түсінуге тұрсақшы, екеуіңіз өзара. Дилбар, қара. Айбек? Сенің абыройың үшін конкурстан бірінші орын алу үшін алсын деген ниетпен кәдімгідей бар жанымен беріліп тырысып жатыр. Бұндай қолдауға зар болып отқан Гүлбану бар, е? Жігітті мүлдем қолдамаймын деді. Конкурсың қалсын, барлығы да қалсын жайына, менің басқа шаруаларым бар деді. Оның қасында сенің Айбегің кәдімгідей пакетіңді төрт бүктеп, реттеп, барлығын дайындап, көйлегіңді жасап, бәріне шыдап отырғой? Өзіміз мусорный пакет кесек те, осы әдем салафан кесінші деді қой? Жоқ, неге? Менің ойымша, мен Айбекті қолдағым кеп отырмын. Неге? Себебі осы екінші сайыстың басты бір шарты болды, ол ешқандай да киім болмау керек, мата, жіп деген сияқты дүниелер қолданбау керек қой. Және де соны түсініп, бұлар барынша негізі сол бүкіл дүниені пакет пакетті жақсыла пакет бер саған, көйлектің орнына жаңағыдай капрон кисін деген сияқты сондай бір шартқа бағынғысы келді. Бізде соны айтып отырып қой енді. Ал енді бұл жерде қазір ешқандай шартқа бағынып тұрған дүние жоқта, қазірдің мысалға барып... Жандәулет, қарашы, бізде соны айтып отырып қой, Айбектің жақсы ойы болды, жақсы ниеті. Дилбар, неге қырсығып отырсың? Жоқ, Айбектің ашуын айтып отқан ғой жалпы осы жерде. Қырсығып отырма, неге? Дилбар. Гүлерхан, мен айтсам болады. Жоқ, мен түсініп тұрған жоқпын. Білді, пакеттің осылай бүктеліп қалғанын, жартысы түсіп қалғанын. Жарайды енді, болады ғой. Жоқ, бұл жерде ше Айбектің бір ашуланып отқаны, бұл жерде пакет үшін емес, Дилбардың бір ашықтау киінгені үшін ашуланып отқан сияқты. Бұл мені жабық. Жұртта, жоқ, жұрттардың көзінше іш киіммен тұрғаны сияқты, менің ойымша. Айбек не үшін бүкіл Қазақстанға мен тыржалаңға шықпақшы болды деп айтып отырсыз, мен тыржалаңға никогда шықпаймын жүрген. Жоқ, аяғым барлығы жабық болған, озын бальный көлік сияқты болған, бірақ каким-то образом ол бұзылып құртылып білмеймін, түсіп қалған жерлер болған. Содан кейін мен юбканы киіп алдым емес па? Не болды? Венера ханым, ұрыспай адекватна пікірімді айтасың бола ма? Мариям, үлгереміз. Орныңыздан тұрыңыздаршы, микрофонды қоя салыңыздар, екеуіңіз екі жаққа. Ұрысу үшін келген жоқ, біз бүгін сайыз. Ала қойшы бас киіміңді. Келе қойыңыздар, ортаға түсіңіздерші. Ал енді сіздердің ортаға шыққан киім үлгілеріңізді бағалап жіберекше. Дилбар, Айбек, бері жақындаңызда шымаған. Енді дефиле ретінде, қызыл кілеммен жүргендей болы, барынша еңбектің нәтижесін жақсы жағынан, сіздердің қолдаушыларыңыздың сенімін ақтайым деген оймен осы бір жүріп шықсаңыздар. Болды, ашуларыңыз басылды, Дилбар. Дилбар, ақылдыққа салай, қыз баласысың ғой. Жігіттің ашулы екен көріп отырсың. Айбек, барлығы жақсы ғой. Ендеше дайын біз ба? Дайын болсын. Сіздер дайын болсаңыздар, біз дайын біз. Кеттік. Орындарыңызға жайғасаңыздар, енді ұрсып қырылып, енді екінші мүмкіндіктен барлығы жақсы болған секілді, е? Мен айтып кетті. Жоқ, Венера ханым, мен сабырлы адам, мен ұрыспаймын. Онда, мені коронаңды тағы қош. Негіз корона, сен киесің. Ладно, ладно, онсыз да басында коронасы бар отыра берсін. Айбек, бетекші, енді шарттарды еске салатын болсақ, е? Тек қана күнделікті қолданыста қолданатын материалдармен киім үлгісін жасау керек еді. Менің түсінгенім бойынша сіздер киімнің үстіне осы қосымша киім ретінде бір аксессуарларды қосқансыздар, е? Яғни, Дилбар, көйлектің үстіне сары пакет, ал сен жиденің үстіне қара пакет. Плащ ретінде қолданғансың, е? Менің костюм ретінде нақты қолдары бар. Кішкені мұна жаққа патсет болсын деп өзім тігіп-тігіп бүйтанда жіп сияқты бір нелерін жасап шықтым. Өзім тіктің ба, Айбек? Өзім жасадым бәрін. Жарайсың, Айбек. Мұна жақта барлығы сары пакет. Бір жақта вообще пакет қамады дүкенде. Мұна жағында тоже ішінде рубашки, көйлек болмау керек еді. Бүкілі барлығы сары пакет болу керек. Бальный көйлек сияқты. Мұна жақтарын барлығы иықтары ашыққанда салфан бәрін жауып тұру керек. Бірақ енді әуреті көрініп қалғаннан кейін біз рубашки кигіздік. Керемет. Сосын жаңадай форс-мажорын ситуация болғанайын, әше коллектив кесіп жатып. Мен айта кетсем бола ма? Айта қойшы, Мариям. Негізі осы кезде Айбекке молодец деп айтқым келіп тұр, жарайсың, Айбек. Негізі осы ер адамдардың өстіп ответственность алып, прям барынша өзінің несін жауапкершілігін көрсетіп жатыр ғой, Айбек. Соған рахмет айтқым келіп отыр. Дилбар, негізі сен өйтіп қатты ашуланба. Жаңа ең бірінші кіріп жатқанда Айбек ашуын тыйып, қолын беріп жатыр да. Сонысына мен Айбекке прям ырза болып қалдым. Молодец, Айбек. Венера ханым, мен де ұрыспай адекватно өзім пікірімді айта кетейінші. Бірақ мен бұл жерде негізі Дилбарды больше түсініп отырмын да, Айбектен қарағанда. Бұл конкурс, бұл жердің қатысушысы негізі Айбек сен емес, Дилбар. Сен Дилбардың болашақ жарысың, және сен оның тек қана жанда қолдауы болу керексің. Сен қазір келіп алып, мысалы, менің ашуыма тиіп кеткен нәрсе, неге көйлегіңнің анаусы жоқ, мынаусы жоқ, бірақ ол саған маңызды емес, ол Дилбарға маңызды болу керек еді. Сен қазір мұнда келіп ашуланып, айқалап, боқтап отырсың да, мен сен қызға просто боқтап сөйлегенге мен ашуланып Короче, бұл жерде мен сен пікірмен келіспеймін, бірақ сені көдірсе амадыз. Жарайды, маңдайда... Сіздердің өмірлеріңізде әлі талай сынақтар болады. Бірге жасайтын, бірге өтетін дүниелерің көп болуы керек. Бірақ шыдамай жатсыздар сіздер. Бір-біріңізбен кәдімгідей арақатынасты нығайтып, дұрыстап, стресске төтеп бере алатындай. бір дәрежеге жетулеріңіз керек деп ойлаймын. Конкурстың болғаны жақсы болды. Өткені көп жұптар үйленіп алғаннан кейін осындай мәселелерді үйленгеннен кейін тап болады да осындай мәселелерге. Содан кейін ажасу да алып келеді, одан кейін ажасу қайдан ғана болды деп барлығымыз таңғаламыз. Сондықтан ашуламаңыздаршы, әсіресе қасиетті ораза айында екеулеріңізді алшақ, білмеймін енді, өте қатты жақсы көремін жұптарыңызды, сенемін болашақтарыңызға. Бір, қалай айтсам болады, искра сияқтысыздар, вулкан сияқтысыздар, бірден ашуға бой бересіздер. Бірақ бұл мәселенің шешімі емес қой? Жоқ, ешқандай мәселенің шешімі емес. Жаңағыдай эмоциям үшін, ашуым үшін, артық негативті сөздерім үшін мен барлығынан кешірім сұраймын көрермендеріне. Діл барға ешқандар ренішім жоқ, болса бізде бұл отбасы деп айтайын ба, қалай күнделікті өмірімізде үйреншікті жағдай болып кеткен кейбір моменттерде, так что бәрі нормально, бәрі дұрыс, бізге шыққандай бәрі татуласып аламыз. Иә, ұрыспайық, діл бар көзіне жас алып отыр. Жаңағы эмоция осы жерде пайда болғаннан кейін сол эмоциямен шығып кеттік. Негізі жақсы көреді ғой. Өзіңнің айбегің ғой. Діл бар. Діл бар. Жарайды енді. Ашулары басылсын. Бірінші реттік сандағы жұбымыз Айбек пен Ділбар. Киім үлгілері осы. Егерде ұнаса, дауыс беріңіздер. Қалай дауыс бересіздер, оны конкурстың соңында жариялаймыз. Әзірше шығарып салайық. Көп-көп рахмет. Айтпақшы, құрметті көрермен, Ділбар мен Айбектің бұл костюмдерді қалай жасағаны жайлы видео бар. Соған бірге экранға назар аударсақ, ұрысып жүріп барлығымыздың немізді шатастырып жіберді ғой, миымызды. Экранға назар аударыңыздар. Негізі, міне, осылай дайындалыпты, киім үлгісі ұзындығы көйлектің осылай болу керек еді. Алдағы уақытта сіздер қалай үлес қосаласыздар, құрметті көрермен, оның барлығын айтып өтем. Ал қазір сайысымыздың екінші жұбына назар аударайық. Дайынбыз ба, қатысушылар? Ендеше қарсы алыңыздар. Күмісай үшін, егерде принципиалды түрде қатысушы орындығы болса, Күмісай отырсаң болады. Себебі былай да қарадың, Даниярға намек тап, бұл менің орным, деп. Ал, Күмісай, Данияр, тамаша шығыпты образдарыңыз. Өте әдемі. Ал, Күмісай? Біздің образымыз... Айта ғой. Қол жігітінші. Қобалжыма, жинала ғой. Өзіміздің ұлттық заманауи, ұлттық киіміміз негізі. Қазақи өрнектегі, мына күнделікті пайдаланатын paketten және де мына көріп тұрсаңыздар спичкамыз бар. Байқадық. Содан өзіміз күнделік пайдаланатын и қазақи шапан деп енді өзіміз солай ат қойдық, қазақи шапан деп. Көріп тұрсаңыздар қыздікіде сондай қазақи қылып жасадық. Енді идея бірге туындаған нәрсе, одан кейін кешегіде мен барлық осы заттардың бәрін алып Күмісайға апарып бердім енді қолдан келгенше. Енді бұл қыз түні бойы істеп, барынша тырысты, еңбегін мен де қатты бағалаймын, келгеннен осыны өзіме де қатты ұнап қалды. Негізі мен үшін тік берді. Енді еркек адам көп тіге бермейді ғой, енді ондай заттарға көп жоқ. Сондықтан Күмісай бәрі қолынан шыққан, Күмісайдың қолынан шықты. Мен тек заттарын әкеп сатып алып бердім. Иә, осы жерде мен бір нәрсе айтқым келіп отыр да, негізі иә күшті шыққан, бірақ білмеймін, бір нәрсе жетіспейтін сияқты соның өзінде ше. Себебі сенің ойымша не? Мысалға менің ойымша дәкеңде бір шалбар болғанда осы пакеттен бір әдемі қып ше, андай бір өз пакеттен басталды. Бәрі ақылды әйтеуір, бірақ бұның өзін жасау қанша еңбек екенін ешкім білмейді ғой, иә. Күмісай мен Данияр оның жауабын беруге дайын, видеоларда бар. Жарнамадан кейін алыстамаңыз. Сайысымыздың екінші күні жалғасуда, ортада екінші жұбымыз Күмісай мен Данияр. Киім үлгілеріңіз ерекше шығыпты, әдемі болыпты. Рахмет. Идеяға келетін болсақ, Күмісай. Идеяға келетін болсақ, негізі бастапқы идеямыз басқаша болған. Көріп тұрғандарыңыздай спичка. Содан негізі менің в основном спичкадан жасалыну керек болған негізі. Маған азғантай пакет алғанбыз и полностью неге пакеттен Даниярға жасайтын болғанбыз. Сонымен мен жасадым, тұрмады, жаңа клей шығып кетті, не тігілмейді, скотч. Сонымен еще әдемі болмай қалды. Спичкадан жасадық, дайындадым, бірақ әдемі болмай қалды. Демек сіздер жасап, барып, көріп, болмағанын зерттей, енді көрдіңіз оның нәтижесін. Қайтадан жасадыңыздар ма? Иә, спичкаға киіп көрдім, әдемі емес. Иә, бірақ спичкамен көп уақыт кетті. Қошым етіп қояқшы. Бір келікі біртіндеп, бәрін жабыстырып шықтық, бірақ әдемі емес. Енді менің еще киімім құртылды, өзімнің киіміме жабыстырып істегенбіз ғой. Бірақ сонда да әдемі болмағаннан кейін маған ұнамады. Одан кейін қайтадан осындай пакет іздедік, іздегенмен уже түн болып кетті. Даниярды сұрақшы, ол нақты саған ұнамады ма? Жоқ әлде біздің Күмісай тым талғампаз ба? Тым өзіне талапшыл ма? Жоқ, ұнады бәрі. Е? Е, әрине. Түнгі бір шамасында ма, сторис салды да, бытыш болды деген сияқты жасаған нәрсесі. Сонымен жар жүргем, қолынан келеді, давай-давай деп. Демек, сен де идеалға дейін өндірі жаса деген мотивацияны бердің ба? Е, өйткені Мадияр енді... Данияр. Данияр заттарды алып кеп беріп кете сал, енді бәрібір қыз бала көбірек жұмыс дейді ғой, керек заттарды алып бер, мен өзім жасаймын барлығын дедім, өзім жасадық, алып кеп берді барлық затты, ол кезде болған жоқ. Мен енді білмеймін, мен өзімнің ойлағанымдай күшті қып шықпағанша, мен өте тамаша. Содан кейін бізде мынандай не болды, шарт болды, ешқандай да мата қолданылмасын дегенше, мен соны миымда сақтап қалғам, и тағы да ешқандай да мата қолданылған жоқ, көріп тұрғандарыңыздай. Тағы да бұл жерде бірде-бір детал, дайын нәрсе жоқ та қолданылмаған, барлығын, мысалы... Барлығы қолда жасалған. Диадема соны асты картон, өзім қырықтым, үстіне тоже клейлеп, жабыстырып, аяқ киімде де сондай кішкене әрлеу болды, и киімде де ешқандай мата жоқ. Ал Даниярға келетін болса, жаңағы жағдайға байланысты, пакетті түнде көп табалмағанға байланысты, осындай шапан және аяқ киім. Тағы да енді... Негізі шалбар да жасау керек едіңдер, е? Шалбар да жасау керек, негізі бірақ. Мен айта кетейінші, негізінде шапанды біз астымен бірге алмаймыз, көбінесе үстін ғана аламыз. Шапан, қазақи шапандар негізі осылай келеді. Ол шапанған емес, жалпы ер азаматтар сізде сондай сыздар ғой? Ендеше, Боташ, осы киім үлгісі қалай жасалды екен, бірге экранға назар аударып көріп алсақ. Жатар бақытқа апар. Ей өмір әуреге салған, қол жетпес арман өте жалған. Болсаң да қатал, таңдарымда бар, бөленіп жатар бақытқа. Енді еңбекке толы жұмыс болыпты, не деген майда жұмысынан барлығын қойы бір-біріне жабыстырып, клей бар ма, басқасы бар ма, ұрсып, қырылысып қалған жоқсыздар ма? Айта кетсем бола ма, Күмісай? Шындық қойын, Даниярдың болмаған, бірақ таңдағанына байланысты, енді байланыста болғыңыздар қойынды. Байқасаңыздар, мен басынан аяғына дейін әдемі видео түсіргім келген ғой, ана уже болмай қағаннан кейін көйлек, дұрыстап, негізі кейінгі видеоларды дұрыстап түсіре алмайды, уже настроением түсіп кеткен, не әдемі емес, не ұйқым келіп жатыр, еще қайтадан бірдеңе ойлап табу керек. Негізі, біраз истерика болды. Негізінде кеше мен өзім айтқам, болмаса жаңағы бір кафемен сөйлестім да, сол жерге барып бірге жасайық деген ғой. Енді ертең тағы сіздер жұптық сайысқа қатысасыңдар, неге бірге жасамадыңдар деген әңгіме болмас үшін сөйтіп ойлап едім, бірақ Күмісайда кеш келді да, кеше екі қыздың ауылына қарай шығарып салып келгеннен кейін, кеш келгеннен кейін мен үйіне апарып бердім. Үйіне мен өкінішке орай кіре алмаймын, екеуміз де әрі қалай айтсам болады, мен әйелім емес қой, үйіне кіріп спокойно жүре беретін. Сондықтан солай істедік енді. Ең болса байланыста болдыңыздар, ортақ нәтижемен, еңбекпен осындай әдемі дүние шығыпты. Сіздерге көп-көп рахмет, ұрыспай, қырылыспай, барынша бір-біріңізге сыйластықтарыңызды танытып, ауыз біршіліктеріңіз осы жерден ақ байқалып тұрған шығар, жұп ретінде таныс болмасаңыздар да, бірақ шынды айтсам, ешқанда жұптан кем емес сіздер көрсетіп жатқан нәтижелеріңіз. Ал бүгін эфир барысында дауыс беру туралы міндетті түрде айтамыз. Ал сіздердің реттік номерлеріңіз 2, құрметті көрермен, ұмытпаңыздар, орындарыңызға жайғасаңыздар болады. Өте әдемі шықты, 3-ші жұбымызды қарсалуға дайымыз ба? Ендеше, Мейірбек, Гүлбану, келіңіз. Микрофондарыңыз бар ғой, отыру қиын ба? Ханым, қазір мен отырсам барлығы не істеп кетеді? Енді ештен кетпес, енді жоқ әлде не істейміз, тұрып тұрасың ба? Қаласаң, тұрып тұр. 2 сағаттан бері отыру арманым еді, сол отырайыншы, өтінше. Отыруға тырысып көр енді. Ойбай, пісім алла, рахмет. Шынымен де шашылып қалды ғой. Негізі қартайған қиын екен. Ал сіздердің образыңызға сипаттама берсек, айтып өтсеңіздер. Енді екеуміз денемізге қарай, мен өзім нәзік болғандықтан Питер деген мультик бар ғой, содағы Питер деген мультик бар ғой, содағы Питер Пен. Мен Гүлбанудың переводчигімін. Аха, айта қойыңыздар. Ол менің күзетшім. Күзетшің? Иә. Телохранитель деп келіседі. Енді фольгамен жасапсың, мынаны күйдіру үшін не істедің, Мейірбек, деген сұрақ? Негізі менің образым толығымен андай золотисты, алтын түсті болу керек етті. Бірақ мен наны бірінші жасап алдым да, одан кейін сепкен кезде бүкіл краска аузыма кетіп қалыпты. Сонымен мен шынымен андай рак болып қалам ба деп арғадай сепкізбедім. Жоқ, енді андай бүкіл токсин бүкіл денеме кетіп жатыр да, енді мұрын арқылы, ауыз арқылы сонымен қойшы дедім да, денсаулығым артығырақ дедім да, сонымен толығымен боялмай қалды. Өйткені мен миым айналып құлаймын деп ойлап қалдым да, сонымен құлап қалмау үшін кеше сен кәдімгідей истерика болып отыр едің ғой әлеуметтік желіде. Мейірбек, қатыспаймын енді, бұл менің соңғы сайысым болсын деп, жобадағы соңғы күнім деп айтқанда едім. Шынымен де мысалы мен 2 сағат жасаған дүнием айнаға дейін жетем дегенше бәрі шашылып кетті да, содан кейін мен көңілім түсіп. Сол үшін де Мейірбек шамалы жауапкершілікпен жасау керек еді. Негізі Банутка әдемі шыққан, бірақ Мейірбекке қарап тағы да қарным ашып отыр, себебі андай негізі мата көрмеу керек деп жатыр. Мата көріп қалған сияқты менің ойымша. Жаңадай фольганы істеген кезде ана фольганы киген кезде денеге скотчпен орау деген шамалы ойда болды. Жоқ, негіз бізде ол ойда болды. Манаржан қарның ашса Мейірбек сені тойдырып қояды, уайымдама. Мейірбек негізінде кешеден бері оны жасады, бірақ та көріп тұрсыздар ғой, қазірде полный денесінде скотч тұр, бірақ та ол жыртылып жатыр. Негізі фольга деген өте андай хрупкий дейді ғой, сондай дүние екен де, мысалы жасағанның өзінде 2 сағаттың ішінде негізі бір басқа бір материалдан жасап көрмедіңіздер, мысалы, Мейірбек? Фантазияны жеткен осы болды. Егер де сен түсінсең, ол кеше нәтижесі болмағанын, бір рет қол сілтеме, екінші материалдан үлгі алып, жасап көрді. Негізменде екінші нұсқасы да болды, ол пластиковый тарелка бар ғой. Одан тіктім, бірақ та ол да түсіп кетті бәрі. Негізмен кеше бүкіл әлемнің тігіншілеріне рахмет айтамын, өте қиын жұмыс екен, негізі мен ананы тігем дегенше кәдімгідей шаршап кеттім. Және де мен костюмның атын айтсам бола ма? Болады. Негізі костюмның аты біздің жобаның аты сияқты бір болайық. Өйткені барлық атсалысыда, редакторларда, қатысушыларда барлық көмектесті. Өйткені қайта-қайта жыртыла бергеннен кейін бәрі келіп жауап кетеді, көмектеседі. Енді кеше барлықтан редакторлары бар екен түсіндік қой, мысалы Данияр мен Күмісайдікі Құндыз ханым, сіз Кемеңгер мен Жанелдікісіз. Біз кеше жетім болдық қой. Бірақ біз бүгін өз анамызды тауып алдық осы сайыстағы. Ол Арай ханымға өзімнің жеке рахметімді айтам. Арай ханым топ. Бірақ та мен түсінбеймін. Сен неде жасадың бүгінгі образыңды? Мен пешевой куленканы денемен жабыстырып, содан кейін скотчпен жабыстырды, он сыртынан, но үкі. Үкі? Иә. Вот осыдан жасадым. Мына астындағы қара мусорный пакет бар ғой. Мынау кәдімгі бір кәсіби киім үлгісі сияқты ғой. Сен тігімен айналысасың ба, Гүлбану? Мен негіз өзім тігіншімін ғой. Керемет, бәсе, мынаған қара. Мен тек қана ұрсуды білмеймін, осындай өнер де бар. Бірақ та Бану сол... Солтығындық қасиетіні Мейірбекпен бөліскенде күшті болатын еді деп ойлаймын. Просто үшінші пара шығыватыр, бәрінде сылтау былай болу керек, былай болу керек. Бізге маңызды емес қалай болу керек. Бізге результат конечный маңызды. Жоқ, шынымен кеше Мейірбекке айтқан болатын, әкеттесеш, өзіме жасап берем, кел деп. Бірақ бұл қалада өзім барынша намысқа тырысып, өзім жасайым. Сен осы уақытта өзің ұйықтамадың ғой деген сияқты қылып. Маған да жаны ашып, сен де демал деген сияқты. Жаны ашыды ма? Жоқ әлде қаладан қаскеленге баруға ниеті болған жоқ па, Мейірбектің? Уақыт жоғалтам деген сұрақ. Жоқ, негізі барып жүрдіңіз ғой, маған қиын болған жоқ. Бірақ мен шынымен де өзім жасағым келді. Енді жұптық сайыз барлығын Гүлбану жасай бермейді ғой, сондықтан мен өзім жасағым келді. Деп айтайыншы. Кешегі әңгімеден кейін кәдімгідей намыстанып кеттің ау, дейм, а, Мейірбек? Иә, шынымен де кеше ең хейттің астындағы жұп біз Гүлбану екеуміз біз ғой. Бүгін негізі дауысты әділетті аламыз деген ойдамыз. Ал өзіңе баға беретін болсаң, қанша беретін едім? 1-ден 5-ке дейін. Өзіме 6, Гүлбануға 10 деген баға қоятын. Өйткені, мысалы, Гүлбанудың үстінде, мысалы, менің астында киім бар ғой. Ал Гүлбанудың астында мүлде киім жоқ. Енді киім жоқ дегенде, образы мүлде киім қоспағанда, мысалы, не ана кленкадан жасаған, одан кейін үкі бар ғой. Үкіні тіккен, коронаны да өзі теген, барлығын өз жасағанда. Соның барлығын бірге көріп алсақ, Бану қалай барлығын тігіпті, образын қалай жасапты, Мейірбектің де алып қосары бар шығар, сол видеоға экранға назар аударыңыз. Бұл бір АСМР болды ғой, видео. Біз видео байланысымен сөйлескенбіз ғой, содан запись экраны жасамаға тек. Енді әуен қою қайда қалды, бір ән қой жіберсеңіздер жақсы болшы ғой. Шынайы, сайы, шынайы жоба болғандықтан барлығы шынайы болсын дегеніміз ғой негізі. Ана жақта кішкентай балама жылап атқан не дауысы. Шынайы болсын емес, Мейірбек сен айтып қойсаш, видео басталған сәтте Гүлбану айтты ғой, қапат деген ән қосуды ұмытып кеттім деп айтты ғой. А, Мейірбек? Енді Жаман сөздер болған жоқ көсінде. Болған жоқ. Сен бірақ қорқып отырдың ба? Бірақ күткенсің. Қазір абылайымыз айрандай шашылады-ау деп ойлап отырған. Себебі ашулы болып жасадың ба кеше? Кеше көрдік қойында әлеуметтік желіден көңіл күйіңді. Кеше мен екі боқтаусыз айттым, ойындаймын. Шын мен ашулы болдым. Тада қос кетеймші, мен түсінттірмін, мердің ниетін, Бану бәрін жасамасын, мен де көмектескім келді. Бірақ та дауысты екеулеріне береміз. Мен қазір білмей тұрмын. Сен костюм қаттынады, мейір сен күнін амады. Сол себептен егер де мүмкін ат салысып екеулерін бірге жасағанда үлкен баға алатын едіндер. Енді бұлай болып тұр. Біз бірге ат салысқан дүниеміз, негізімен барлық финансовый жағынан көмектескенмін. Жалпы ол да бір бірігіп жасаған деп ойлаймын. Үлеске болайын десе, иә? Осы жұптың донатыры болдым кеше. Сондықтан менің де үлесім бар. Ортақ жұмыстарыңызға қолдау көрсетіп отырсың ғой, Мейірбекжан. Ер азамат ретінде сен әрдайым қызға ауыртпашылық салмайым деген ниетің бар, жақсы, иә? Иә. Енді нәзік мүлдем андай ат салыспаған дегеннен айтып жатқаным ғой, так мақтаншақ емеспін. Міндет қылмаймын дейсің ғой? Жоқ. Негізі, Бану, міндет қылама біздің жігіт, айтшы. Жоқ, міндет қылған жоқ. Мен мынандай керек деп айтам. Бүгінде таңертең бар керегімді алып кеп берді, солай жасадық. Негізі мынаның астында киім қойған болатын бүгін, корсет қойған болатын. Сосын мата қойған бір минус балл болады дегеннен кейін мен оны бүгін таңертең қайтадан жасадым да, соның бәріне Мейірбек көмектесті. Бәрекелді. Сол кезде киімнің үстіне жаңағыны жабыстырып жасадың. Одан кейін мата болмайды деген шартты естіген сәтте соны алып тастадың. Иә, мына үкілерді абайлап алдым да, қайтадан жабыстырдым. Деген жауапкершілік, бір қошемет деп қойсаңыздар, барынша тырысты Гүлбану. Аяқ киімін де өзі тіккен негізі Венера ханым. Бірақ ол өткен жылы тіккен ғой, бірақ оны видеосы жоқ, бірақ өзі тіккен бірақ негізі. Иә? Нақты ма? Иә, нақты. Бірақ оның дәлелі жоқ, өткен жылы болған ғой. Ол кезде маусым басталмаған еді. Керемет, жарайды енді. Ал байқасаңыздар, үшінші жұбымыздың киім үлгісі осындай. Ал Кемеңгер мен Жанель махаббатқа толы жұбымыз бүгінгі сән сайысына қалай дайындалыпты, барлығы жарнамадан кейін алыстамаңыз.